Армардақты көрермен, ұлттық арна эфирінде алтын қақпа лингвистикалық бағдарламасы. Сақтасаң, өз ұлтыңның салтын сақта, жарқыра, тіл қазына алтын қақпа. Алтын қақпа. Ендеше тіл қазынамызды молайтуға, өз үлесімді қосам деп келіп тұрған қос топқа қошемет, құрмет көрсетіп қояйық. Ал мен сіздерді бүгінгі ойыншыларымызбен таныстырып өтейін. Оң қапталда өнер тобы. Топ мүшелері айтыскер ақын Райымбек Өтепов, айтыскер ақын Жанарыс Тілеубек және айтыскер ақын Мейірбек Саламат. Қош келдіңіздер. Жастырандар, айтыстың жас тұлпарлары. Енді келесі тобымыз үштаған тобы. Үштаған тобы мұғалімдерден тұралған. Айнұр Әшірбаева, мұғалім. Ералы Бақырамбек, мұғалім. Әйгерім Бекмырзақызы, мұғалім. Бүгін айтыскер ақындар мен ұстаздардың жарысы болайын деп тұр. Әрине, білімнен, тілден екі тарапта кендемес. Сондықтан ойынымыз қызу, тартысты өтеді деген ойдамыз. Ендеше сіздерді алдымен ойын шартымен таныстырып өтейін. Ойын негізгі үш кезеңнен тас қақпа, күміс қақпа және алтын қақпадан тұрады. Әр кезеңде 4 сұрақ бар. Екі топ әр қақпадан өтірде 4 сұраққа алма кезек жауап береді. Яғни әр топқа 2 сұрақтан келеді. Сұрақ қойылған соң әуелі сол сауал бағытталған топ, одан кейін қарсы топ өз нұсқасын айтады. Егер екеуі де дұрыс жауап берсе, ұпайды сұрақты таңдаған топ алады. Егер сұрақ бағытталған топтың жауабы теріс болып, қарсы топтың жауабы дұрыс болса, ұпай сол екінші топқа кетеді. Әрбір дұрыс жауап 10 ұпайға тең. Бірінші кезең тас қақпада тұрақты сөз тіркестерін, яғни фразеологизмді қандай деңгейде білетіндеріңіз таразыға түседі. Екінші кезең күміс қақпада сирек қолданылатын, немесе белгілі бір аймақта ғана айтылатын сөздер жасырылады. Үшінші кезең алтын қақпадан өтірде көнерген сөздердің мағынасын табасыздар. Үш кезеңді де мол ұпаймен аяқтаған топ қосымша кезең алтын сандыққа жолдама алады. Қазір мен ойынды кім бастайтынын анықтау үшін бір жұмбақ жасырам. Жұмбақтың жауабын білсеңіздер, үстел үстіндегі алтын батырманы жылдан басып қалуға тырысыңыздар. Бірақ алдымен батырманы басып алып, одан кейін жауапқа ойланып тұруға болмайды. Жауапты білсеңіздер ғана. Ендеше кеттік. 4 қызметші, 1 патша. Жауап стиль. Жауаптарыңыз дұрыс, үштаған тобы. Бәрекелді. Ойынды бірінші үштаған тобы бастайды. Тас қақпа. Ендеше экранға мұқият назар аударайық. Қайнаған әктей әппақ, өрнектелген қыраудай әппақ, аршыған жұмыртқадай әппақ, қара жерге жауған қардай әппақ. Осының қайсысы тұрақты сөз тіркесі? Сізде жауап дайын. Иә? Айнұр жауап берші. Ойланбастан жауап бересіздер ма? Жоқ, ойланатын несі ба? Аршыған жұмыртқадай әппақ. Сонда да бәрі былай Мағынасы? Аршыған жұмыртқа өте әппақ. Өте әппақ деген сөз. Жақсы, үшінші жауапты қабылдаймыз. Өнер, сіздердің жауаптарыңыз. Сол ғой. Негізі бізде соны ойлаған. Мағынасы? Мағынасы сол өте аппақ деген. Жақсы, ендеше көп уақыт оздырмай дұрыс жауапты экраннан көрейік. Аршыған жұмыртқадай аппақ, кіршіксіз ақ. Бәрекелді, алғашқы қадам оң болды. Үштаған тобына 10 ұпай. Келесі сұрақ өнер сіздерге қойылады. Түсінікті ғой, ойын шарты. Алтын сағаты шырылдау, күміс қоңырауы шырылдау, тордағы құсы шырылдау, шыбын жаны шырылдау. Сол ғой. Сол. Дайынсыздар ма? Біздің тобымыздан Жанар жауап береді. Топтың топ басшысы ретінде жауап берейін. Шыбын жаны шырылдау. Мағынасы? Мағынасы секем алу. Қиналу. Секем алу. Қиналу, жаны қиналу. Үштаған сіздер Шыбын жаны шырылдау. Бәйек болу ғой. Бәйек болу дейсіз ғой, е? Шыбын жаны шырылдау, бәйек болу, ақталу бар. Демек, жауап 1, 2 топта да шыбын жаны шырылдау деген 4-ші нұсқа. Бірақ мағынасын өнер тобы қиналу деп алдыңыздар, е? Ал сіздер бәйек болу деп алып тұрсыздар. Дұрысы қайсы екен? Қазір көрейік экраннан. Қиналу. Шыбын жаны шырылдау, қиналу, безек қағу деген мағына береді екен.
Бәрекелді өнер, ұпайларыңыз құтты болсын. Рахмет. Үштаған келесі тапсырма сіздерге арналады. Көлденең көпірме сөзді, көлденең көк атты, көлденең кекірт мінезді, көлденең көңілі бос. Сен жауап бер. Көлден. Бұл жауапты бір қатты ойланудың қайсы жақта ойлаймыз. Көлденең көк атты. Мағынасы? Кез келген адам деген сөз ғой. Кез келген адам. Екінің бірі деген сөз. Иә. Кез келген адам, екінің бірі көлденең көк атты деген екінші жауапты қабылдаймыз. Өнер тобы? Бізде де сол көлденең көк аттың артынан еріп кету деген сөз бар ғой. Кез келген адам. Кез келген адам. Кім көрінген? адам. белгілі жауап. Кім көрінген? Әзірге бір-бірлеріңізді қолдап қолпаштап жатсыздар, иә? Бұл ауызбіршілік келесі кезеңдерде сақтала ма, оны ойын барысы көрсете жатар. Көлденең көк атты деген тіркестің мағынасын ашып көрейік. Көлденең көк атты кездейсоқ адам әркім. Үштаған жауаптарыңыз дұрыс. Міне тас қақпаның ең соңғы 4-ші сұрағы өнер тобы өздеріңізге қойылады. Иығына су кеткендей, иығына шайтан отырғандай, иығына жүк артқандай, иығына көз қадалғандай. Иығына су кеткендей, жүк артқандай. Ана біріншісі тұрақты сөз тіркесі. Астындағылар, олар жай. Не ғой жаңа? Қиналы ма? Тұрақты сөз тіркесі, фразеологизм бұл төртеудің қайсысы? Мағынасы қалай? Сал. Жауап. Сал. Жақсы. Біздің жауап иығына су кеткенде. Мағынасы? Сал суға кету. Сал суға кету, саға сыну деген мағынада. Ал қарсы топ келсе ме екен? Үштаған тобы? Біздікі иығына жүк артқандай. Яғни қиын иығына жүк айтқандай дегенде күш салу, көп жұмыс беру. Жауапкершілік арттыру. Иә, көп жауапкершілік арттыру. Қиналу ғой. Қиналу да келеді кішкене. Иығына жүк артқандай. Иығына жүк артқандай. Иығымнан жүк түскендей болды дейміз, иә? Иә. Бір жаңағы жауапкершіліктен құтылғанда, бір жұмысты тапсырғанда, ойға алған нәрсеміз орындалғанда, бүгін бір иығымнан жүк түскендей болды, болып отыр дейміз. Соның антоним тіркесі дейсіздер ғой. Жақсы, үштағаннан ендеше біз үшінші жауапты, ал өнер тобынан бірінші жауапты қабылдаймыз және дұрыс жауабын монитордан білеміз. Иығына су кеткендей, еңсесі түскен. Жауаптарыңыз дұрыс, өнер тобы. Осылайша тас қақпаны тең ұпаймен аяқтадық. Өнер тобында 20 ұпай, үштағанда 20 ұпай. Ендеше тас қақпамыз ашылсын. Күміс қақпа. Міне күміс қақпаға да келіп жеттік. Бұл кезеңде тілімізге көршілес елдерден немесе араб парсы тілінен енген кірме сөздердің мағынасын табамыз. Көршілес болғандықтан да сол аймаққа жақын орналасқан өңірдің сөзі болуы ықтимал. Әрине мұның бәрі қазақ тілінің ортақ қазынасы болғандықтан біліп жүрейік деген ойменен осы кезеңді ойлап таптық. Ендеше күміс қақпаның алғашқы сұрағына да үштаған жауап береді. Үштаған әрдайым ойынды бірінші бастау құқын иемденді. Алғашқы жауап жұмбақтың шешімін жылдам тауып. Сонымен андуа сөзінің мағынасы қандай? Темір қалақ, бозбала шақ, жолаушы адам, ши тоқитын құрал. Андуа. Бұл Алғашқы кезеңдегідей оңай емес. жауап бере берсек болады ма? Дайын ба жауаптарыңыз? Иә. Негізі андуа деген құрылыс саласына сай келетін не ғой деймін. Құрылыс саласына? Құрылыс саласында анау темір қалақ. Жар дейді немесе дуал дейді, соны сылаған көтеретін батпақты. Сондай құрал өсіртпішті. Андава, андуа деп айтылады. Қалай айтылады? Андава, андуа. Андуа деп айтылады. Қай аймақта айтылады бұл сөз? Андава оңтүстікте, андуа қателеспесем басқа өңір. Негіз неге келіп тұр да? Дыбысталуына қарап айтылады мұғалімдер. Иә. Өзіңіз қай өңірдің қазағысыз? Оңтүстік. Оңтүстікте андуа деп айтылады, иә? Андава. Андава? Андава дейді, иә? Жақсы, естімеген елде көп деген осы шығар. Темір қалақ деген бірінші жауапты қабылдайық ендеше. Өнер топ, сіздердің жауаптарыңыз? Біз енді
құрылысқа қатысты сөз екеніміз түйсігіміз айтып тұр. Бірақ бәрібір темір қалақ деп бірге таңдасақ та бізге ұпай берілмейді. Сондықтан шит оқитын құрал деген таңдауымыз. Тұстарам сөйтіп айтып тұр енді. Иә. Әйтеуір бір құрал аты дейсіздер ғой, сондықтан 4-ші нұсқаны таңдап тұрсыздар. Ендеше үштаған дұрыс жауапты монитордан көрейік. Андуа, темір, қалақ. Ералы оңтүстік өңірде андуа деп үй сылайтын қалақта айтады деп қалды. Сонымен қатар Шығыс Қазақстанның Зайсан өңірінде де осы үй сылайтын қалақты андуа деп айтады екен. Біліп жүреміз енді. Өнер тобы келесі сұрақ өздеріңізге қойылады. Кезін сөзінің мағынасы: естияр ақылды, масыл жалқау, қырсық қияңқы, көпшіл бауырмал. Алты санында дейді. Көпшіл емес пе? Кезіп жүріп жоқ. Қырсық қияңқы. Сен жауап бер. Саған жауапты бердім. Екеуміз бірдей ойлап тұрық негізі. Масыл жалқау деп кезін. Мезі болдым деген. Үшін таңдаймыз екенсіз. Түйсік алғамайды. Орайық. Онда Райымбек, сен жауап бер. Райымбек жауап бере ма? Райымбек жауап бер. Бізден батыстың ақыны Райымбек жауап. Енді біз тобымызбен ақылдаса келе, бұл сұрақтың жауабын Жанар сөйлеп тапты, бірақ мен айтайын. Қырсық қияңқы сияқты. Өйткені кезін деген бір Қияңқы. Неге олай Қырқы деп ойладыңыздар? басталып тұрды ана. шынымыз Жанар сөйлеп тапты дейді ғой жауап. Қағылез деген сөз бар ғой. Сол қырсық пен қияңқыға келеді да. Енді мысалы сен кезін адам екесің деп біреудің ақылдылығын сен кезін адамсың деп айта алмайсың да. Енді өзімнің түйсігім қырсық пен қияңқыға келеді. Жанарсың түйсігіне сендік. Түйсігім Жанарстың түйсігі бір рет алдаған жоқ, екінші рет жаңылыспайды дейсіздер ғой жаңа. Алдағы Түйсігіне сендім деп бір рет айтқан есімде қалып тұр. Тұсанам тағы сөйтіп айтып. Сол біздің жауап үшінші нұсқа қырсық қияңқы. Жақсы. Көрейік үшінші жауапты. Ал үштаған? Сіздердің жауаптарыңыз? Айнұр апа жауап берсін. Айнұр апай. Негізі бізге де сол қырсық қияңқы сияқты көрінеді, бірақ біз сол масыл жалқау дегенді таңдап көрейік. Жақсы сөз емес мынау. Не болса да жақсы сөз емес болып тұр, иә? Әйтеуір жақсы сөз емес екенін сезіп тұрмыз да. Жақсы емес. Екеуінің біреуі шығар. Ендеше масыл жалқау деген екінші жауапты үштағанның атынан қабылдаймыз. Ал дұрыс жауапты экраннан көрейік. Қырсық екен, масыл екен. Масыл жалқау дейді. Айттың ғой. Демек сұрақ өнер тобына қойылған мен ұпай үштағанға берілді. Құтты болсын. Ал өнер тобы енді есе қайтармасаңыздар болмайды. Келесі сұрақ үштағанға қойылып, бірақ сіздер де мұқият ойланып тұрыңыздар. Сонымен сұрақ мынадай. Үрет сөзінің мағынасы қандай? Қалың жамылғы, жыртқыш аң, тұздалмаған ет, терең жарлауыт жер. Үрет. Тұздалған. Бірақ шатыстыру үшін берген болуы мүмкін. Мұғалімдер жалпы тілді жақсы білетін байқап тұрмыз. Қай саланың, қай пәннің мұғалімісіздер? Қазақ тілі. Қазақ тілі әдебиеті үшеуіңізде, иә? Онысы жол болғыш болып. Тілші екенсіздер ғой? Терең жарлауыт жер ма? Маған тұздалмаған ет болып тұр. Ол сүрет бай бай тұзалған. Иә, сондай шатастыру үшін, иә ол. Бұл жерде ет емес. Қалың жамылғы, жыртқыш аң, тұздалмаған ет, терең жарлауыт жар. Мені көре берейік енді, иә. Қызылорда облысының Қармақшы жағында айтылады екен бұл сөз. Үрет деген. Назерке деп, Назерке естіп кетіпті. Тұздалмаған ет емес па? Онда Тұздалмаған ет ау. жоқ. Тұздалмаған ет ау. Қайсы таңдаймыз? Елесі. Ана бір сөз бар еді. Ключевой момент келіңізді ешқашан әйелге Жоқ, Қызылордаға қатысты болса, не бір болады, не үш болады. Қызылордаға қатысты болса.
не қалың жамылғы, Тұз алмаған не ет деп айтайық. тұздалмаған ет. Бұл Қалың мүмкін. жамылғы, рет жоқ, мен онша. Енді Қызылордаға қатысты деген сияқты болғаннан кейін ол жерде ондай терең жарлауыт жерлер жоқ қой. Тұз алмаған. сонымен жауаптарыңыз Иә. штаған? 100% дайын болмаса да Иә, шамамен. жобалап тапқан жауабымызды Әйгерім Аха. айтсын. Әйгерім Бекмырзақызы. Иә. Сөз кезегі өзіңізде. Біз енді тұздалмаған ет деп ойлап отырмық. Сүрет, үрет деп айтады. Мүмкін Сүрет, соған сүрет. ұқсас тұздалмаған ет. Сүрет Деп, иә, тұздалған ет логикаға салып болса, тұрып. үрет тұздалмаған ет дейсіздер ғой. Иә, солай деп ойлап Негізі- тұрған енді. Заңдылыққа кішкене Тұздалмаған ет. қарсы келіп тұрмыз, бірақ Қалай? заңдылыққа жазу заңдылығына кішкене қарсы келіп тұрмыз, бірақ осы шығар деп ойлап Иә. отырмыз. Қызылорда дегенге сөйтіп. Қызылорда дегенге сөйтіп қалдық, негізі басқаша деген ойлағанбыз, бірақ сол Аха. Қызылорда деген соң тұздалмаған ет шығар деп. Иә. Неге қызылордалықтар тұздалмаған ет жеуші ме еді? Жоқ, енді сөйтіп айтатын шығар, олардың сөздері сәл басқашалау болып келеді да, көбінде. Үрет жедік. Үрет жедік. Үретмен ой, Біз нан деп- пәленшенің үйіне барып сүрет жеп едік, біз барғанда үрет берді деп па? Біз 3 түрлі нұсқа өзіміз айттық, бірақ енді соңында тұздалмаған етке тоқтадық. Жақсы, үшінші жауапты штаған тобынан қабылдаймыз. Өнер, сіздердің жауаптарыңыз? Біз енді тұздалмаған ет дегенді жаңа ақылдасқан кезде де ең бірінші алып тастағанбыз оны. Өйткені маған сүрленген ет бер деп айтады ғой, үрленген ет бер деп айтпайды ғой. Сол әдейі шатастырып тұрған сияқты. Аха. Енді бәрі де мүмкін, бірақ бізден енді ақылдасып шештік. Бірақ енді ойын арқылы кім жауап беретінін тапқыңыз келіп тұр ал. Әртүрлі ма жауаптарыңыз сонда? Мейірбек, өзім де Мейірбек жауап берген қалап едім, Мейірбек жауап. Жыртқыш аң мен тұздалмаған ет деген нұсқаны алып тастадық. Ол оның мағынасына қатты маңайламайтын да сияқты. Үрет деп тұр ғой. Етістік болса үрет, ит үрет мысалы, жыртқыш аң, үретін бір. Жоқ, ондай Жыртқыш Оның да аң болу. жыртқышаң болса да, Ит қана үреді ғой, ит жыртқыш. жоқ, қанша жыртқышаң болса да біз көптеген жыртқышаңның несін аттарын, атауларын оқимыз, бір жерін естиміз, бірақ үрет деген естімеппіз енді. Сонымен жауаптарыңыз? Өлең. Бір мен Нар- тоқтың қайсысы? Нар тәуекел енді. Өлең. Қалың жамылғы деп ойлаймыз. Келісесіздер ғой, иә? Білет деген сияқты. Білет деген сияқты ғой, иә. Үрет білет деген сияқты. Иә. Енді иә, сөйтіп ойлаймыз өзіміз. Қысырсыз сөз күлмекке жақсы дейміз, бірақ енді осы түркі тілінен славян тіліне ауысқан сөздер де көп қой. Сондықтан неге болмасқа мүмкін? Нұсқаны қабылдап көріңіз. Жақсы, бірінші нұсқаны қабылдаймыз. Қалың жамылғы деген. Сұрақ штаған тобына қойылған болатын. Дұрыс жауапты осы монитордан көрейік. Терең жарлауыт жер. Негізі ойлап Жарайды. Екі топтың да жауабы дұрыс болмады. Қызылорда облысының Қармақшы ауданында үрет сөзі терең жарлауыт жер деген мағынада қолданылады. Айтыскер ақындар енді Қызылорда жақтың ақындарымен жиі сайысқа түсіп жүрген шығарсыздар. Естімедіңіздер ме үрет дегенді? Өздеріңіз қай аймақтың атын шығарып жүрген? Мен өзім Ақын Батыс сізді. Қазақстан Оралдамын, Қаратөбе дейтін ауданынан. О, Арғынғали таланттың інісісіз, е? Мен де талант ағаның інісімін, бірақ кешегі серілердің жері Қарағанды облысы, Теміртау қаласынанмын, О, Арқадамын. бәрекелді. Мен де сол батыстан, Майлығиян Маңғыстаудан. Әні. О, 362. тамаша, бәрекелді. Келесі, Бізге ғой. иә, күміс қақпа сауалы өнер тобына қойылады. Сұбалақ сөзінің мағынасы қандай? Дәні жоқ асқабақ, майға піскен ортасы тесік нан, тәтті жеміс, жүгерінің собығы. Сұбалақ. Жүгерінің собығы. Сұбалақ. Жоқ, сұбалақ деген сол. Сіздердің қай аймақтан екендеріңізді біліп алдым, сондықтан еш қауіптенбестен бұл сөздің Кереку өңіріне тән екенін айта берейін, өйткені арамызда Керекуден ойыншы жоқ екен. Сұбалақ. Өнерлілер миларын ашқан. Бізде жауап дайын. Біздің топтың атынан Мейірбекке тағы да мүмкіндік беріп көреміз, Мейірбек жауап береді.
иә, құлағымыз сізде, Мейірбек. бірақ нақты жауап бар. Иә. Біз бұны біліп тұрмыз, сенімді болып тұрмыз енді жауабымызға. Сөйтіп мына жігіттерді қолқалап өлеңмен жауап берші, өлеңмен жауап берші деп жатыр. Бұл жоба миымызды ашытқан ғой. Бірақ та абыройымызды тасытқан ғой. Сұбалақ деген сөздің мағынасы майға піскен ортасы тесік нан ғой. Бәрекелді. Мінекей суырып салма ақын деген осындай болады. Екінші жауапты еш сөзге келместен қабылдаймыз. Үштаған сіздердің жауаптарыңыз? Бізде осы майға піскен ортасы тесік нан ойланбастан сол ойлаймыз, бірақ 4 май таңдай салайық. Жоқ, Бірдей болмау үшін. келсек Келсе негізі саламыз ба? келісер едім. Келіскенмен сіздер ұпай ала алмайсыздар ғой. Алмай Сұрақ қаламыз. өнер тобына қойылды. Басқа Егер мысалы олардың жауабы мен де- дұрыс болмай қалса, ұпай айтып қойды. Қанша алуларыңызға деп не қыламыз? мүмкіндік бар. 4 ма, біреуін көре салайық. Жүгерінің собық себебі ба? Білмеймін. Онда мен де андай өлеңмен жауап бере салайыншы. Өмірде жеңіс сегіз, өліспей біздер қалай берісеміз. Иә. Жауаптың сол екенін біле тұра, сіздермен амалсыздан келісеміз. Бәрекелді. Мінекей қазақ ақын халық деген осы ғой. Ендеше майға піскен ортасы тесік нан деген нұсқаға екі топта қосылып тұр. Дұрыс жауапты экраннан көрейік. Майға піскен ортасы тесік нан Кереку өңірінде Сұбалақ деп аталады екен. Баянауыл жақта сөйтіп айтылады ғой. Келіңдер, тұрқуанып жерге. Осымен күміс қақпа кезеңін қорытындылаймыз. Өнер тобында 30 ұпай, 3 тағанда 40 ұпай. Ендеше күміс қақпа ашылсын. Алтын қақпа. Ойынымыз енді ғана қыза бастаған тәрізді. Ең қызық та қиын кезең алтын қақпаға келіп жеттік. Бұл кезеңде архаизмдердің, көнерген сөздердің мағынасын табамыз. Және алдыңғы кезеңмен шатастырып алмаңыздар, бұл жолы өңірлік сөздер қойылмайды. Бар қазаққа ортақ, бірақ қолданыстан шығып қалған сөздер жасырылады. Әр қақпаның алғашқы сұрағы 3 тағанға қойылады. Алтын қақпа ойынын да 3 таған бастайды. Алғадай сөзінің мағынасы қандай? Жекпе-жекке шыққан батыр, жер шолғыш адам, түнгі қарауыл, батагөй қария. Алғадай. Алғадай Жамбылдың немересі. Иә. Алғадай туралы әрбір ой деген өлең. Алғадай Жамбылдың ұлының аты дұрыс айтып тұрсыз. Баласының аты. Баласы. Адам түнгі қарауыл. Алғадай Ана соғыстан қайтыс болғаннан кейін ба әйтеуір. Алғадай туралы әрбір ой деген несінде сол. Алғадай бір болуы да мүмкін негізі. Жамбыл баласы атын ішіне Алғадай деп қояды. Батыр негізі баласы батыр соғыста қатысып. Ой, ол Жамбылдың баласынан шықпаған, негізі жобасы түнгі қарауылса. Түнгі не? Қарауыл. Алғадай. Қарауыл. Қорушы ғой, жер қорушы. Иә, келе болған. Қазір ажыратамыз. Жекпе-жекке шыққан батыр Өте оңай сияқты болып тұрды маған. Көрінді. Жатыстыру үшін солай берген. Өзектеген. Қарауылмен екеуі ұқсас емес па? Жер шолғыш адам. Жамбыл бабамыз жыр алыбы неге ұлына Алғадай деген есім берді деп есептейсіздер? Батыр болсын деп пе, жер шолғыш адам болсын деп, түнгі қарауыл әлде батагөй қария болсын деген ниетпен қойдым екен. Алғадай. Түнгі қарауыл деймін, не ғой түнгі қарауыл деген? Батырдың Онда түнгі қарауыл. Иә, біліп Біз енді- аламыз. Бәріміз ақылдасып, 4 түрлі жауап таңдадық. төртеуінің біреуі болып. Үшеуміз 4 түрлі жауап таңдадық. Енді негізі ішіндегі дұрысы екі апай ұлдың жолы ұл жолы деп беріп жатыр. Иә. Біздіңше түнгі қарауыл секілді, өйткені жердің шетін қорғайтын шекарашылар, сол мағынада қойылған не болу керек? Мен қателеспесем бұрын білуші едім, қазір кішкене ұмытып қалыппын студент кезде. Негізі қателеспесем болса түнгі қарауыл. Қыздар қоштайды ғой, Иә, сіздің жауап? Иә. Жақсы, үшінші жауапты қабылдаймыз. Өнер, сіздер қандай жауап бересіздер? Осыдан батыр болса. Батыр болса, ұрын еді. Батыр да болу үшін Жоқ, алға. бұрынғы кезде батыр Енді болсын. Алғадай деген. Ұранда Алғыр алға деген шығады. сияқты. Алғыр бір бәле деген Ал, сияқты. Райымбек батыр. сұрақ қойса жауапқа маңайлаймыз, экранға жайменен қарайлаймыз. Алғадай деген есім негізінде Жамбылдың баласы деп көп ойлаймыз.
бұл сұрақтың жауабы ойымызша жер шолғыш адам сияқты деп ойлаймыз. Қырыздыру қиындау болып тұр, иә. Тамаша. Негізі қатты сенімді емеспіз, бірақ енді көрейік. Жер шолғыш адам деген екінші нұсқаны өнер тобының атынан қабылдаймыз. Ал енді дұрыс жауапты экраннан көрейік. Алғадай, жекпе-жекке шыққан батыр. Айттым ғой. Алғашқы жекпе-жекке елге әйгілі батырлардың алдынан өтіп, батасын алып, жас жауынгерлер шыққан. Міне солар алғадайлар деп аталған. Сонымен қатар алғадай деген сөздің соғыс өнеріне машықтанған жас жеткіншек деген мағынасы да бар. Тамаша. Бұл жолы екі топтың да жауабы дұрыс болмады. Ендеше келесі сұрақ өнер тобына қойылады. Тобар сөзінің мағынасы қандай? Жылқының шашасы, қойдың асығы, сиырдың түлеген жүні, түйе өркешінің майы. Жанар шығып береді. Түйе өркешінің майы. Жылқының шашасы не екен білмеймін. Тобарынан бір бәле деп па? Тобарынан бір бәле. Біз дайынбыз. Біздің топтан топ басшысы Жанар Телеубек. Жанарыста бір өлеңмен атайын деп тұр жауапты. Өлеңмен жауап берейін ба? Сұрақтың кішісі бар, ірісі бар. Және де жауаптың дұрысы бар. Түйсігім алдамайды деп ойлаймын. Жауабы сиырдың түлеген жүні шығар. Бәрекелді, үшінші жауапты өнер тобынан қабылдаймыз. Үштаған? Жоқ, бізде екі нұсқа тұр. Жылқының шашасы немесе сиырдың түлеген жүні. Демек біз бірінші нұсқаны таңдаймыз, жылқының шашасы. Жақсы. Бір айта кетерлігі, алтын қақпаның сұрағының жауабы бейне сюжет түрінде беріледі, яғни тобар сөзінің мағынасын егжей-тегжейлі қазір сол сюжеттен біле аламыз. Тобар, сиырдың көктемде түлеген жүні. Тобар сиыр түлегенде толық түсіп бітеді. Түспей денесінің әр бөлігінде қалып қойса, оны өлі жүн дейді. Сиырдың түлеген жүннен жасаған допты да тобар деп атайды. Иә, естуіміз бар ғой, ежелде допты сиырдың түлеген жүннен жасаған деп. Тобар деп сол доптың да атын айтады екен. Алтын қақпаның келесі сұрағы үштаған тобына қойылады. Қалжуыр сөзінің мағынасы қандай? Қаңылтыр қорап, қалбыр, иелік меншік, 5 тиындық ақша, алмұрттың бір түрі. Қалжуыр. Дәл қазіргі уақытта өнер тобында 40 ұпай, үштағанда 40 ұпай. Теңесіп қалды, Иә, ұпай теңестіріп тұрсыздар. Енді алтын қақпада аздаған сұрақтар ғана қалды. Сондықтан мүлт күтпеуге тырысу керек. Қалжа деген қатысты бір бәле емес па деген ғой. Синонимді бірдей болып келмейді. Синоним бірдей болып келмейді. Қара, теру деген сөздің синонимі. Ұру ғой енді тек қалжу екен бір сөз келмейді. Біріншісін жатасың тұрған сөз. Біріншісін алып сөз. Елік меншік немесе қаңылтыр. Артқа қарамасын деді, артқа Елік қарамасын. меншік емес па? Қайсысын таңдаймыз ақбас па? Енді вообще не жоқ, естімеймін. Онда сөйтіп таңдай салайық. Төртеуде сияқты болып көріне береді, бірақ та енді әйтеуір бір шығар деп бірді таңдап көрейік. Қаңылтыр қорап, қалбыр деді, иә? Аха, иә. Неге негіздеп бұлай деп тұрсыздар? Дыбыстауына негізі салды ғой біздер. Иә. Қалай? Қалжуыр, қалбыр деген сияқты болады. Ыр деген жұрнағына болай, иә? Қалбыр, қалжуыр деп. Жақсы, бірінші жауапты қабылдайық. Үштаған тобынан өнер. Сіздердің жауаптарыңыз қандай болмақ? Әрі бір кетіп қалды.
Бірінші жауапты қарсыластарыңыз таңдады. Қосыласыздар ма, басқа нұсқа таңдайсыздар ма? Бұл да біз сенімсізбіз жауабымызға. Енді бізде бір нұсқаны таңдап көрейік. Төртінші алмұрттың бір түріне тоқталғымыз келіп тұр. Неліктен? Ол логикаға салып тұр ғой. Ең Қалжауыр тағамға байланысты деп тұр. Ол қалжа емес па? Қалжа деп, соған ұқсас мүмкін сол. Қалжауыр деп келетін ба? Бір жұмсақ, бір алмұрттың жұмсақ түрі ме екен? Енді қалжа ол жас босанған анаға сойылатын мал атауы. сол төртінші жауапты қабылдаңыз. Сол секілді бір жұмсақ алмұрт түрі деп ойлаймыз. сорт дейміз ғой қазіргі уақытта, иә, алманың сұрыбы дейміз, алмұрттың сұрыбы деп жүрміз. Негізі бірді де ойлағанбыз, бірақ Бірді қарсыластарыңыз Иә, ол таңдады, бәрі бізге сондықтан ұпай берілмейді. Бірақ не бір, не төрт деп ойлағанбыз басында. Енді төртті таңдау. ендеше төртті таңдайық. Бұйырған ар тәуекел. екеуі де болмайды. Төртті қабылдайық өнер тобының Бейне атынан. жауап па? Ал бейне жауапты экраннан көрейік. Қалжуыр, ішінде салдырлайтын заты бар қаңылтыр қорап, қалбыр. Мұндай қалжуырды мал айдаған кезде қолданады. Аңшылар да кейде құрған қақпанына осындай қалжуыр байлап қояды. Тышқан ініне кіре алмай жүріп, құйрығына қалжуыр байлапты деген мақал бар екен. Салдырлайтын, яғни қалбыр, ішінде заты бар қалбыр, қалжуыр деп аталыпты ежелде. Жарайсыздар, үштаған. Міне дәл қазіргі сәтте өнер тобында 40 ұпай, үштағанда 50 ұпай. Алтын қақпаның ең соңғы шешуші сауалы өнер тобына қойылады. Осы сұраққа дұрыс жауап берсеңіздер, ұпай саны теңеседі. Ал егер мүлт кетсеңіздер, онда сөзсіз үштаған жеңімпаз атанады. Қателесуге болмайды. Добия сөзінің мағынасы қандай? Алтын сырға, күміс құюға арналған қалып, білезік көзіндегі қызыл тас, жеңіл шолпы. Добия. Төртеуді болмайды. Зергерлікке қатысты сияқты деп ше. Өзім жауаптым ғой төртеуін оқып. Енді зергерлікке қатысты 3 сөз тұр, оның қайсысы? Добия. Ақылы сөздіңізші. Бір қыз баланың есіміне де ұқсайды, Добия, Дария деп келетін. Сания, біз Ия деп бітетін қыз аттары бар ғой. Тақия. Топ басшысы ретінде мені сайлады. Екі жігіт басында. Енді соңғы сұрақ екен. Райымбек досым алтын сырғаны таңдаса, Ербек жеңіл шолпын таңдады. Енді өз ойым білезік көзіндегі қызыл тас таңдайын. Сонымен нар тәуекел бұйырған. Енді топ басшысының сөзіне үйсіздер ғой, е? Топ басшысы. Ендеше үшінші білезік көзіндегі қызыл тас деген нұсқаны қабылдайық. Өнер тобынан үштаған сіздердің жауаптарыңыз. Үштаған осы топты жарып шығар. Ақылдастық топпенен осы біздер бұл жауаптың жауабы күміс құюға арналған қалып шығар. Күміс құюға арналған қалып деген екінші нұсқаны үштаған тобынан қабылдаймыз. Өнер білезік көзіндегі қызыл тас деді. Дұрыс жауапты экраннан көрейік. Добия, білезіктің көзіне орнататын қызғылт түсті тастың атауы. Добия әдетте күмістен соққан жалпақ білезіктер үстіндегі бірнеше ойық ұяға бекітіліп, диаметрі 1,5 сантиметр шамасындай болып, бірден көзге түсіп тұрады. Доп ұя екен ғой, дөңгелек тас ұяда тұрады, сондықтан добия деп аталған екен. Тамаша. Сонымен алтын қақпа кезеңін қорытындыласақ, үштаған тобында 50 ұпай, өнер тобында 50 ұпай. Міне, құрметті көрермен, біз ойынымызды жұмбақтан бастағанбыз, тағы да бір жұмбақ жасыратын сәт келді. Себебі ұпай саны тең түсті. Мұндайда біз жұмбаққа жүгінеміз. Тағы да бір жұмбақ жасырам, дәл ойын басындағыдай. Жауапты тапсаңыздар, жоқ, ол жұмбақ емес. Жауапты тапсаңыздар, үстел үстіндегі алтын батырманы жылдамырақ басып қалуға тырысыңыздар. Ендеше 3-ке дейін санайым, одан кейін жұмбақты айтам. 1, 2, 3.
от басында орайған, құйымшағы сорайған. Жауап Өнер тобы? Бізде жауап бар. Тазы ит деп ойлаймыз. Бәрекелді жауаптарыңыз өте дұрыс. Құйымшағы сорайған тазы ит. Яғни бүгінгі ойынымыздың жеңімпазы өнер тобы. Ақынға қара сөзден өлең оңай деп ойынымызда өлеңмен жауап берген бірінші топ осы өнер болды. Бірақ ойынымыз мұнымен аяқталмайды. Өнер тобы біздің жеңімпазбен ойнайтын алтын сандық деген тағы бір кезеңіміз бар. Алтын сандық кезеңінде бір сұрақ қойылады, жауап нұсқалары берілмейді, және ол сұрақты тілші ғалымдар қойып жатады. Егер сол сұрақтың жауабын дұрыс тапсаңыздар, сөзсіз бүгінгі жеңімпазымыз атанасыздар. Сонымен қатар алтын сандықтың ішінен шыққан сыйлыққа да ие боласыздар. Ал егер сұрақтың жауабы дұрыс болмай қалса, жеңімпаз деген ат өздеріңізде қалады, ал сыйлық қарсылас топқа беріледі. Сұрақ бізге қойылады ғой? Сұрақ сіздерге қойылады. Бірақ жеңімпаз бізде қай жағынан? Қай жағынан алғанда да жеңімпазсыздар. Бүгінгі сұрақты Ахмет Байтұрсынұлы атындағы Тіл білімі институтының ғылыми қызметкері Әсел Сейдамат қояды. Бөжей сөзі қандай мағына береді? Халықтың арасында менде жауап жоқ, көрініп жүрсіз. Жауаптарыңыз дайын ба? Ал өнер тобы 1 минут уақыт аяқталды. Сіздерге берілген жауаптарыңыз болса тыңдайық. Бөжей деген менің ойымша бір аңға қатысы бар сияқты. Аюдың бір басқаша синонимдес сөзі деп ойлаймын. Өйткені бөжей деп айтады ғой енді. Иә. Бөжей келе жатыр деп балаларды қорқытады, иә? Қорқынышты бір аң дейсіз. Аңға қатысы бар сияқты. Жақсы, жауаптарыңызды қабылдайық, ал дұрыс жауапты сұрақ қоюшының өз аузынан естейік. Бөжей, кемеңгер, дана, көсем деген мағынадағы сөз. Көне түркі тілінде бөде деп дана адамды айтқан. Бөде деп дана адамды айтқан көне түркі тілінде бөжей, содан бөдей, бөжей болып сыйлықтарыңыз әдейі қате жауап бердім сыйлық алу үшін ұстаздар. Міне, ардақты көрермен, бүгін алтын сандықтың ішінен мынадай 3 тамаша кітап шықты. Біз жеңімпазымызға сыйлық ұсынушы Амал Букс баспасына және баспа басшысы Бақытжан Бұқарбайға алғыс білдіреміз. Ал енді Алтын қақпа бағдарламасына ұжымына алғыс айта отырып, қарсыластарымызды сыйлықтармен құттықтап, енді біз өзімізден қонақ келді деп жырымызды, шашуымызды осында алып келдік. Жанар Тілеубек арнауын орындап берсін. Ақынның қозған кезде делебесі, бұл ойынның қызық қой ережесі, ұстаздармен сайысқа түскен кезде есіме көп мақалдар келеді осы. Дәл бүгін біз сіздерді жеңіп кеттік. Өлеңім болып тұрау себеп осы. Біз бұрыннан үйреніп келген едік. Ұстаздан шәкірт озары деген осы. Ай, бәрекелді. Бәрекелді. Алтын қақпамыз әрдайым жарқырап тұрсын. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.